енді жол бойында қазір біздер обесінен Киелде қасиетті Қаратөбе ауданына қош келдіңіздер. Жалпы енді өздеріңізге белгілі, Қаратөбе елі бұл өнердің ордасы. Һәм мен жырдың, аты аңызға айналған батырлардың, дарабоз күйшілердің, дауылпаз ақындардың, күміс көбей әншілердің мекені. біздер өзіміздің ата-бабаларымыздың тарихын біздер жаңағы елбасының өзі рухани жаңғыру бағдарламасын шықты. Ұлы даланың жеті қыры. Осында біздер кейінгі ұрпаққа қалдыруымыз керек. Өткенді білмей, келешекті болжау мүмкін емес деген дана халқымызда сөз бар.